Марста тағы да шаңды дауыл болды. Оны қызыл планетадағы Марс Экспресс космос аппараты байқаған. Аппаратқа екі камера бекітілген. Шаңды дауыл үш күнге созылды. Компьютерлік көрсеткіштер дауылдың Марс атмосферасына тарағанын және шамамен 20-40 шақырым биіктікке жұқа түтін болып жайылғанын түсірген. Естеріңізге сала кетейік, былтыр жазда Марстағы дауылдың салдарынан Opportunity Марс кемесі ұшты күйлі жоғалып кеткен. Австралияның ғалымдары жаңа металл ойлап тапты. Вольфрам мен теллурдың қорытпасы металдық қасиетке ие және ферроэлектрик болып табылатынын анықтаған. Жаңа металды болашақтың компьютерлерін, яғни өте тиімді компьютер құрылғыларын жасауға қолданылуы мүмкін. Ферроэлектрик металл туралы теория өткен ғасырдың 60-шы жылдары белгілі болғанымен, іс жүзінде қазір ғана пайда болды. Ғалымдар оның құрылымдағы электрондар бір қалыпты орналаспағанын, бірақ жоғары электр өрісінің көмегімен электрондардың орнын ауыстыруға болатынын айтады. Бұларды ақпарат сақтауға пайдаланады және электр қуаты үзіліп қалған кезде де ақпаратты жоғалтпай сақтап тұратын қасиетке ие. Сондай-ақ бұл көп энергияны талап етпейді. Францияның оңтүстік шығысындағы Оверн-Рона Альп өңірінде үлкендігі тауықтың жұмыртқасындай бұршақ жауды. Еске сала кетсек, Францияда күн райы 6 шілде күні бұзылды. Елдің 20 ауданында ауа райына байланысты ескерту жарияланған. Бұдан тыс метеорологиялық қызметтер 73 мыңнан астам найзағай зарядын санап үлгерген. Әзірге ғимараттардың қирауы немесе зардап шеккенде туралы мәлімет жоқ. Әлеуметтік желіні пайдаланушылар интернетке жұмыртқадай бұршақтардың суретін салған. Абырой болғанда ешкімнің басына түспеген көрінеді. Швейцарияның Лузана қаласында өтіп жатқан Гаухар Лиганың 5000 метрге жүгіру жарысында эфиопиялық желаяқ Хагас Кевребет мәреге бір айналым қалғанда жеңісін тойлаймын деп ұтылып қалды. Соңғы айналымға шығардың алдында Кевребет көш басында келе жатты. Ол айналымдар санынан шатасып, мәреге жеттім деп ойлап, жеңісін тойлауды бастап кетті. Спортшы қатесін түсінгенше, артында келе жатқан өзге атлеттер Кевребеттен озып кеткен. Соңғы айналымға жетпей-ақ бар күшін жұмсап үлгерген Хагас Кевребет мәре сызығына 10-шы болып өтті. Ал жеңісті оның қолынан отандасы Йомиф Кейлча жұлып әкетті. 25 жастағы Кевребет дәл осы қашықтықта Рио-де-Жанейрода өткен олимпиаданың қола жүлдегері, әрі әлем чемпионаттарының қола күміс медальдарын алған.